Біз мәңгілік жасаймыз. Қарағанда осындай тақырыппен форум өтті. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған шара алғыс айту мерекесіне де тура келді. Облыстағы 75 этномәдени бірлестік өкілдері форумға бір адамдай атсалысты. Тәуелсіздіктің төл құрдастары құрылғанына 25 жыл толған кәсіпорындар мен ауыл шаруашылығы ұжымдары жетістіктерін айтып, ақжарма тілектерін жаудырды. Ал этномәдени бірлестік өкілдері қонақжай қазақ елі туралы ойларын ортаға салды. 30-40 жылдары Қазақстанға 1,5 миллионнан астам адам жер аударылып келді. Әртүрлі ұлт өкілдері мұнда үйсіз-күйсіз бала шағасымен келген. Қиын-қыстау кезде қазақ жерімен халқы барлығына пана бола білді. Сол себепті біздер қазақ еліне үлкен алғысымызды білдіргіміз келеді.